Алматыда Қазақстан халқы атты интерактивті карта жасалып жатыр. Жобаны Шохан Уәлиханов атындағы Тарих және этнография институты жүзеге асырды. Жоба жолдау аясында заманауи ақпараттық технология көмегімен әзірленген. Ғылыми интерактивті картада қазақ ұлтының шығу тарихынан бастап, елімізге қоныс аударған ұлттардың тарихы мен мәдениет туралы мағлұматтар қамтылған. Бұл туралы бүгін Алматыда Қазақстан халқы ассамблеясының республикалық кеңесінде айтылды. Жоба көпшілікке 1 наурызда таныстырылмақ. Интерактивті картан мақсаты мына ежелден бүгінгі дейін Қазақстан халқы қалай қалыптасты. Сонау елбасы айтқан анау сақ дәуірінен бастап бүгінгі күнге дейін біздің көп ұлтты мемлекетіміз еліміз қалай қалыптасты. Қай кезде басқа ұлттардың өкілдері келе бастады, интерактивті картада айтылады.